Қазақстандықтар банктерге 447 бүтін 2 миллиард тенге қарысы бұл туралы әліс порталы жазды. Бұл тұрғы жылдың сәкес кезеңімен салыстырғанда берешек көлемі 16 бүтін 6 пайызға немесе 63 бүтін 7 миллиард тенгеге өскен. Тенгемен қайтарлы өті ес ақша 446 бүтін 1 миллиардты құраса, шетелдік валютамен берілген қарыс 1 бүтін 2 миллиард тенге екені мәлім болды. Негізгі үлесті несиелердің ең аз мөлшері ұлытау мен солтүстік қазақстан облысына тиесілі ал несие көп рәсімделген аймақтар алматы шымкент астана қалалары мен қарағанды және жамбыл облысы